Бейруттегі осы бір жан түршігерлік оқиғадан кейін сол елдегі отандастарымызбен хабарласып жағдайды сұраған едік. Соның бірі Ливанда білім алып жатқан Шоқан Уәли. Тыңдайық. Менің есімім Шоқан болады. Біз осы Ливан республикасында өмір сүріп жатырмыз. Кешегі болған жарылыстың әсерін ешқандай сезбедік, өйткені біздің тұрып жатқан қаламыз бұл Триполи қаласы. Шамамен Бейруттан 80 километр қашықтықта орналасқан. Жалпы қазір елдегі жағдай, бүгін аза тұту күні болған себепті бүкіл халық тыныш, көшеде ешкім қыдырып жүрген жоқ. Сол сияқты Бейрутқа бүкілі жәрдемдерін жіберіп жатыр өздерінің. Қазір Бейрутта бүкіл больницалар толып қалған себепті басқа қаладағы больницаларға келді. Біздің жанымызда міне Шифа деген больница бар, ол жерге де кеше адамдардың келіп жатқанын естідік.